тірлік етіп, тер төккен, табыс тапқан еңбекпен, жатпай тұрмай еңбек етіп, көпке үлгі болған жанның бірі Ақмола облысы Есіл ауданының тұрғыны Қоянбай Алмағанбет. Жылқы басын көбейтіп, қымыз өндірумен айналысып жүрген азамат іскерлігінің нәтижесінде өз отбасымен қоса өзгелерге де пайда келтіріп отыр. Ерболат Төлегенұлы жалғастырады. Есіл ауданы Құмай ауылында тұратын шаруаның қолында 2003 жылы небәрі 9 бас жылқысы ғана болыпты. Қазір олардың саны 160-қа жеткен. Еңбек еткен адамға жылқының пайдасы көл көсір дейді Қоянбай Алмағанбет. Қымыз шығаратын цех аштық, онда механизированный, сосын онда 3 адам істейді өзі. 3 адам сол халыққа бір августтың, сентябрьдің аяғына шейін жылқы сауып, қымыз сатып, сонымен өзін өзі ақтап жатыр. Жылқы бағып, қымыз өндіру оңай іс емес. Сондықтан Қоянбай Алмағанбет ауылдағы 5 адамды жұмысқа тартты. Соның бірі қымыз баптаушы Сандуғаш Нұршыба. Тобылғымен ұсталған күбіде бапталатын қымыздың өтімділігі жақсы дейді ол. Әсіресе той иелерінің тапсырысы үзілген емес. Күніне 60 литр қымыз аламыз. Есіл, Атбасар жақсы тойларға заказбен алады, заказ береді. Со күнделікті өтіп тұрады, қымызымыз жақсы. Қауіпсіздік үшін биелер арнайы шардаққа қамалып саулады. Малдың бағыны мен сауынын қадағалауға жұмысқа қабылданған ауылдың тағы бір тұрғыны Серік Істілеуов жауапты. 10 шақты бие сауамыз, қағаны жайылымда. 2 бақташы бар бізде, 1 сауыншы бар. Ғайлықты обырын береді бізге. Мұнан өзге Қоянбай Алмағанбет қой шаруашылығында дамытып келеді. Осыдан 10 жыл бұрын қойдың саны 25 болса, қазір 300-ге жеткен. Мұндай жетістік ең бірінші еңбекқорлықтың нәтижесі дейді шаруа. Ерболат Төлегенұлы, Қайдар Айғожа, Қазақстан ұлттық арнасы, Ақмола облысы.